Ал алдағы үш тәулікте еліміздің басым бөлігінде жел күшейіп, қарлы бұрғасын соғады. Сондай-ақ кей аймақта көктайғақ болуы ықтимал. Солтүстікте ауа температурасы минус 3 градус шамасында болады. Жаңбыр жауады, тұман түседі. Ал Астанада тағы да қар жауады. Елордамыз Астанада ертеңгі уақыттарда қар жауады, бұрқасын күтілуі мүмкін. Түнгі ауа температурасы 12-14, күндіз 5-7 градус суық болады. Алматы қаласы бойынша ертең жауын-шашынсыз, түнде тұман байқалуы мүмкін. Түнгі ауа температурасы 0-2, күндіз 8-10 градус жылы болады.